Адамнан ар кеткенше жан кеткен жақсы. Өйткені сенің көптеген жақсылықтарың адамдардың есінде қалмауы мүмкін. Бірақ кішігірім қателіктерің ешқашан ұмытылмайды. Қабырға артындағы мың дұшпаннан жаныңда жүрген бір дұшпан қауіпті. Жабайы аңдардан қорқудың қажеті жоқ, жаман достан қорқыңыз. Өйткені жабайы аң тәніңді жараласа, жаман дос жаныңды жаралайды. Неғұрлым терең қазсаң, соғұрлым кірбің табасың. Адамдардың барлығы айналасындағыларды өзгерткісі келеді, бірақ өзін өзгертуді ойламайды да. Өзін жақтырмайтын нәрсені өзгеге де тең көрме. Кедейлік дегеніміз мүмкіндіктің азайғаны емес, қомағайлықтың артқаны. Өзіне өзі ор қазған адамға ешкім де ештеңе де көмектесе алмайды. Бір нәрсені бастау үшін ұлы адам болу қажет емес. Бірақ ұлы адам болғыңыз келсе, бастау сіздің ең үлкен парызыңыз. Менің рұқсатымсыз мені ешкім де ренжіте алмайды. Ашулы кезде тіліне ие болған адам нағыз ұлы адам. Жаман мінез құлқы бар адамнан аулақ жүріңіз. Өйткені сынықтан басқаның бәрі жұғады. Егер сіз биікке шыққыңыз келсе, тек өз аяғыңызбен шығыңыз, өзіңізге сенім артыңыз. Уақыт өтеді, бірақ айтылған сөз ешқашан өшпейді. Сұлулық әйелдің бақыты, қадірін білмесе соры. Кек алғың келсе, екі қабір қаз. Бұқа мүйізінен, адам тілінен байланар. Адамды бақытынан айыратын үш нәрсе: өткенге өкіну, болашаққа алаңдау, бүгінгі күннің қадіріне жетпеу. Білімдімен дос болсаң, сасқанда ақыл берер. Егер бай болғың келсе, ақша табуды ғана емес, оны үнемдеуді де үйрен. Тұзаққа түскен бұлбұлдан еркін жүрген торғай артық. Атың жақсы болса, ер жігіттің пырағы. Балаң жақсы болса, жан мен тәннің шырағы. Қызың жақсы болса, жайқалып өскен құрағы. Әйелің жақсы болса, бірінші иманың, екінші жиғаның, үшінші ырысыңның тұрағы. Жүректің біз білмейтін өз ақылы бар. Адам баласы шындығының ашылып қалуынан өлердей қорқып жүрсе, бұдан артық бақытсыздық жоқ. Адам сіздің кісілігіңізге сенсін дейсіз бе? Ендеше оларды айтып мақтанбаңыз. Адам өзі неғұрлым ізгі болса, басқалардан соны байқайды. Кешегі күнмен емес, ертеңгі күнмен емес, бүгінгі күнмен өмір сүр. Өз эмоцияларыңды басқаруды үйрен. Әйтпесе ол сені басқара бастайды. Адамды ақылға жетелейтін үш жол бар. Біріншісі тәжірибе жолы, ол ащы жол. Екіншісі еліктеу жолы, ол ең жеңілі. Ал үшіншісі ойлау жолы, ол ең таза жолы. Берсең аларсың, ексең
орарсың. Қол ашықтың жол ашық. Жұмадан үміт күтсең, бейсенбіден әрекетке көш. Сен өзгеге күлме, саған да күлетіндер табылады. Сапарға шығарда қазақтан серігің болсын. Бір келін алдым, отырдым. Екі келін алдым, тік тұрдым. Үш келін алдым, жүгірдім. Жалқауға іс тапсырсаң, атаңнан артық насихат айтар. Еңбек адамды үш зұлымдықтан сақтайды, арашалайды. Зерігуден, жамандық жасаудан және мұқтаждықтан. Қонағың келсе есіктен, ризығың кірер тесіктен. Жеке пікірі бар адам ғана бір нәрсеге тұрарлық адам болады. Ар жазасы бар жазадан ауыр. Тумай жатып толдым деме, толмай жатып болдым деме. Жауға жалынба, досқа тарылма. Адамзатқа не керек? Сүймек, сезбек, кейімек. Керекет, қарекет қылмақ, жүгірмек, ақылмен ойлап сөйлемек. Өзіңді өзгертпей, өзгені өзгерту мүмкін емес. Мені жетістігіме бола құрметтемеңдер. Құлаған жерімнен қайта тұра алғаным үшін бағалаңдар. Қадіріңді білгің келсе, көршіңнен қарыз сұра. Қарыз қатынасты бұзады. Көшерден бұрын керуен басыңды сайла, қарыз алардан бұрын береріңді ойла. Жиеннің алғаны парыз, жезденің алғаны қарыз. Қарыз беру уайым емес, қайырып алу уайым.